Бұқаралық ақпарат құралдары бейтарап болу керек, яғни кез келген материал белгілі бір тараптың мүддесіне емес, шынайы ақпарат негізінде жасалуға тиіс. Сонда бұқараның сеніміне және сұранысқа ие болады. Байланыс саласының стратегиялық жоспарын құрумен айналысатын Чарльз Маклин осындай пікірде. Бүгін ол Нәрікбаев атындағы университетте әлемдегі өзгермелі Қазақстан тақырыбында қоғамдық дәріс оқылды. Айтуынша, қазір әлеуметтік желілер жақсы дамыған, сондықтан көрерменнен шынайы ақпаратты жасыру мүмкін емес. Дәріс барысында қатысушылар өзін тұрған сұрақтарға жауап алды. Айта кету керек, Чарльз Маклин 2010-2014 жылдар аралығында біздің елде жұмыс істеп, бірнеше ақпаратты алаңның аяқтаған тұруына септігін тигізді. Very different Kazakhstan. 8 жылдың ішінде Қазақстан адам танымастай өзгерген. Билікті айтпағанда мемлекеттің экономикалық, геосаяси тұрғыдағы көзқарастары да жаңарған. Үлкен реформалар жасалып жатыр. Мен осы жарияланған реформаларды халыққа қалай түсіндіру қажет деген тақырыпта сөз қозғап, қоғаммен байланыс орнатудың оңтайлы жолдары туралы айттым. Қазақстанда телеарналар мен әлеуметтік желілердің жұмысы жүйелі қалыптасқан. Бұл билік пен қоғам арасында байланыс орнағанын көрсетеді. Айта кету керек, Нәрікбаев атындағы университет осындай үлгідегі қоғамдық дәрісті 5-ші рет өткізіп отыр. Бұған дейін түрлі саладағы белгілі мамандар келіп, қатысушылармен пікір алмасқан. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай дәріс әр жұма сайын тұрақты түрде өтеді, оған кез келген адам қатыса алады. Тақырып пен спикерлер әртүрлі болады, бірақ мүмкіндігінше біз білім, ғылым, экономика, саяси, мына қалай деуге болады, ұлтаралық қарым-қатынас деген сияқты маңыздылықтарға негіз береміз. Себебі қазір егер әлемді қарасақ, яғни соған ден қойып тұр да, біздің негізгі мақсатымыз осы.